Бәріміз білетін Subway Surfers ойынының ащы шындығын білдіңдер ме достар? Иә достар, балалық шағымызда ойнаған ойындардың ішіндегі Subway Surfers'дің де өзінің қараңғы жақтары бар екен достар. Subway Surfers ойынның оригинал түрінде бәрі жақсы, бірақ фанаттардың шығарған эксе версиялары өте қорқынышты болып келеді достар. Бүгінгі видеода сол фанаттардың шығарған хоррор версияларын сіздерге қысқа нұсқа түрінде баяндап беретін боламын достар. Фанаттардың шығарған ойынның бірі осы ойын достар. Бұл ойынның ең басты мақсаты босты жеңу, яғни ол офицер достар. Біздің артымыздан қолайтын офицер бар ғой ойындағы. Сол маньяк болып кеткен достар, в общем. Біз оған жету үшін достар неше түрлі тапсырмалардан өтуіміз керек. Ең бірінші тапсырмада біз пойыздарға сурет салуымыз керек. Бірінші тапсырманы орындап болған соң екінші тапсырмаға өтеміз достар. Екінші тапсырмада бізде пойыздардан қашу керек болады достар. Бұл тапсырмадан өтеміз достар, бірақ бізге екі таңдау беріледі, не код жазасың, не түймені басасың деген. Ал біз кодты білмейміз достар, демек біз түймені басамыз достар. Кәне басып көрейік. Иә достар, біз түймені басып едік, өліп қалдық. Енді кодты жазып арғырай өтіп кетейік достар. Ал біз келесі левелге де өттік достар уже. Біз ең бірінші гитараны абаламыз. Бұл не үшін керек екені бізге әлі белгісіз достар. Келесі левелге өтейік десек, бізде әлі қағба ашылмаған екен достар. Бұл үшін бізге тиындар жинау керек екен достар. Вагондарға тиынның суретін салып, оларды бұзсақ бізге тиын береді екен достар. Бізде тиыннан басқа да суреттер салынып жатыр. Тауықтың суреті салынған контейнерді ұрсақ достар, бізде монстр шығып кеткен болатын. Ал ол бізді қуалап осы жерде жарып өлтірген болатын достар. Келесі контейнерге бізде өлмекшінің суреті салынған болатын. Оны ұрып едік, ол жерден де тағы да монстр шығып кетті. Ол да бізді ұстап алып жарып өлтірген болатын достар. Арғыра не болды деп ойлайсыздар достар, маған да қызық болып тұр. Давайте видеоны соңына дейін көрейік достар. Өстіп вагондарға суреттерді салып тиындарды жинап жүретін боламыз достар. Тиындарды жинап болған соң осы тістердің ауыздарына қыстырып келесі левелге де өтетін боламыз достар. Келесі левелде достар бізде жаңбыр жауып тұрған етін. Есікке қарай барып ашайық десек, оның кілті керек болып тұр достар. Біз кілттерді енді табуымыз керек достар. Осылай жүріп достар, біз бір құпия бөлме тауып алған болатынбыз достар. Үйдегі бүкіл бөлмелерді қарап шықтым достар, бірақ үйінде кілт болмады достар. Осылай жүре достар, мына кітаптардың арасында бір кітапта тартып қалып едім. Бір құпия бөлмені тауып алдым достар. Құпия бөлменің ішіне кіріп қалсақ, басты кейіпкердің бұрынғы досы өліп қапты достар. Холодильникке барып досымыздың кесілген аяқ қолдарын жинап алатын боламыз достар. Сөйтіп досымыздың кесілген аяқ қолдарын қайтадан орнына саламыз. Сөйтіп дәрісін береміз достар. Сөйтіп ол бізге тіріліп кілтін беріп кететін болады достар. Кілтті алып келесі левелге де өтіп кететін боламыз достар. Келесі левелде бізді бағанағы маньяк офицер күтіп алатын болады. Сосын сол офицермен біз қазір шайқасатын боламыз достар. Subway Surfer. Subway Surfer. Сөйтіп біз маньяк офицерді жеңіп кететін боламыз достар. Ал ол болса бізден қашып кететін болады достар. Бірінші глава туры осылай аяқталады достар. Иә достар, бүгінгі видеода мен Subway Surfers деген ойынның ең қараңғы жақтарын айтып берген болатынмын достар. Осы ойынның жалғасын көргілерің келсе достар, давайте 100 лайк жинап тастайық.